Ассаламу алейкум, Ретро гараж көрермендері, Ерғазы Әзімханұлы сіздермен осындай лайв форматтағы шығарылымдарды сағынып қалған шығар сіздерге. Мен де сағынып қалдым. Сол себепті бүгін сіздерге арнайы осы Тараз қаласына келіп, шытырман көліктерге толы шығарылымды дайындадық. Мынау обложкадан, превьюдан көргендеріңіздей, бүгін шығарылымда Доминик Торетоның, Вин Дизельдің бір ғой, Доминик Торетто Форсаждағы соның міне дәл осындай көлігіне біз шолу жасайтын болдық. Кішігірім жөндеу жұмыстары жүріп жатқан Доминик Торетоның көлігіне, және де одан бөлек мен үлкенмін да, 1,80 мен бойым. Менен де үлкен осындай нағыз американдық үлкен көлемді пикапты сіздерге көрсететін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі күн қызыққа толы болады. Енді бұл шығарылым андай мәліметке толы болмай қалмас үшін барлық мәліметтерді сіздерге ақпаратпен бөлісу керек, айту керек деп біз дәл осы бүгін қонаққа келген гараждың иесін интервьюға шақырдық. Ендеше қарсы алыңыздар, осы гараждың иесі Ибрагим мырза. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Нормально, алхамдулилля. Спасибо, что пригласили. Қонаққа келдік, қазір көрсетеміз дейді. Поехали. Пойдем, посмотрим. Мына көлік, қараңыздаршы, қандай үлкен көлік. Бағана келе салып көзімнің жауын бірден осы көлік алды. Давайте про эту машину. Про эту машину? Ну, это F350 Ford 93-го года. Купил я его просто раму, техпаспорт, кусок кабины и все. Ну, вот уже 4-й год я ее делаю. Между этим, естественно, я делаю чужие машины. Это моя основная работа. Вот. Но этот я собираю для себя. Красили очень красиво, я смотрю. Красили, да, это красный кэнди. Кэнди, да? Очень красиво, очень дорого. Машина в длину какая? Ұзындығы масқара ұзын? Там без нескольких сантиметров 7 метров она. 7 метров, да? Да. Блин, мой Девиль 6 метров, он 7 метров. Вот это. Мына қараңыздар, что 7 метр емес, білем, дөңгелегімен 7 метрден де үлкен секілді көрінеді, андай 8 метр секілді. Аспасы по ходовке что делали? По ходовке все я делал, то есть тут каждая деталь отдельно покупалась. В Америке меня уже знают, по-моему, все продавцы запчастей Ford. То есть, начиная от колесных гаек, всех рулевых там и так далее и тому подобное. Какие диски стоят? Диски 22-е, они были черные. Сами покрасили? Нет, это я в Алмату отправлял, алмазная проточка, делали вот эту проточку ребята. Алмазную, да, вот? Да, хром, да? Да, обод. Вот. Внутри я покрасил тоже кэнди, так, чтобы было интереснее. Жоқ, әдемі, өте әдемі. Прям мне нравится. Сколько краски ушло сюда? Это прям огроменная машина. 12 килограмм. Мынау, біле білсеңіздер, бұл F90 деген Ford үлкен көлемді пикап. 90 жылдары, 80 жылдары шыққан көлік қой бұл. Бұндай көліктермен американдық киноларда жүк тасығанды ұнатады ғой. Енді Ибрагим, вы, наверное, не будете, да, здесь что-то таскать или что-то? Если надо будет, будем таскать, но там внутри я буду деревом настоящим все делать. Обшивать, лиственницей обшивать. Сверху у меня потом будет съемный кунг. То есть я буду ездить на ней на природу, на отдых, на неделю, куда-нибудь в горы там уехал. И в ней внутри я буду жить. То есть там будет печка, сухой фен, там преобразователь 220 вольт, телевизор, все условия. Мен мына көлікке қарап, бұл уже бітейін деп жатқан көлік па деп ойласам, міне бітіп тұрған, өйткені көлікті біздің көзімізше от алдырды, көлік от алып тұр. Прям, еще мына жерде не болады дедіңіз, да? Вот эти пороги будут, да? Да, сегодня мы заказали в Москве пороги электрические, тоже скоро придут. Будут электрические пороги стоять. Здесь получается 4 двери, да? 4 двери, да. 4 есікті көрдіңіздер ме? Кәдімгі жеңіл машина секілді, үлкен джип секілді, бірақ пикапта артында жүк салатыны бар. По салону когда собираетесь? По салону за зиму мы до стола хотим весной, начало лета выехать на ней. Тут по салону очень много. Вот сейчас я ищу средний консоль, Lincoln Navigator
от пятого года уже выше консоль. Новую, да, в Алмате нету, опять Америка. Все Америка. Да, потолок там кое-где дополнительное освещение будем делать там и так далее. Короче. Ну ладно, по салону ничего не будем говорить, пока Вот, она делается. пока, да, пока делается. Нет, ну внешний вид очень красивый. Потом на сходки на разные будете? Естественно, пару выставок, первые пару Места, выставок мы посетим, конечно. Уже, наверное, гарантировали, да? Да, я знаю, что она первое место возьмет, эта машина. А вот, если не секрет, мынау барлығына қызық болып тұрған шығар, иә? Маған өте қызық болып тұр мына көлікке қанша қаражат жұмсалғаны. Давайте покажем, как фары горят. Заведем потом, да? Қанша, нет, у меня вопрос такой. В этом, ну, сейчас она стоит, да? Сколько ушло денег на нее? Я, если не буду считать свою работу, 11 500. Ага. Но сегодня я пороги взял уже 12 миллионов тенге. Это не считая моей работы, которую я бы, если бы отдал на СТО. Но если бы мне такую машину кто-то дал, я бы взял где-то 6 миллионов, чтобы собрать такую машину с клиента. Вот, потому что это бешеный труд. Вот. Прям... 12 миллионов уже сегодня потрачено. Еще где-то 3 миллиона надо потратить. Еще 3 миллиона. Салон, туда-сюда, музыка, Android, там, то есть. Wi-Fi, Вот, все дела. Да. 12 миллион теңге мына көлікке дәл осы тұрысында кетіп қалған. Қараңыздаршы, қалай аямайды. Ибрагим Радан өзі геликпен жүреді, бұл жағдай бар кісі ғой. Бірақ 12 миллион ақшаны мына көлікке салып тастаған екен, өзінің рахаты үшін, жан рахаты үшін, көшеде келе жатқан кезде өзінің еңбегі бар көлікпен жүргісі келеді ғой енді адам. Көрдіңіздер, мынау менің бойым үлкен, үлкен дегенде қалай енді средний размері 1,80-1,79 да. Мынау менен қараңыздар қандай үлкен. И мынаға міну үшін бүйтіп, ойбай. Өте күшті. Өте мықты, мен ризам осындай көлік жасаушы адамдарға, прям өте қатты ризам. Артының барлығы прям стайльден жасалған ғой. Барлық габариттер жанып тұр. Давайте заведем, оталдырып көрейік. Мына жақта 5-8 көлемді. Ох ты, арыстан ғой анау, арылдап тұр ғой прям. 5-8 көлемді инжекторлы төменгі валы төмен жағында орналасқан, өзінің зауыттан шыққан моторы орналасқан. 5-8. 5,8 да объем здесь? 5,8. Покажем моторный отсек. Бұл жақта тағы да дизельдар жүретін болған, неше түрлі дизельді моторлар, бірақ Ибрагим Мырза міне осы 5,8 бензинді таңдаған, yani осы бензинмен жүрем деп. Сколько она кушает на сотку? Литров 30 будет хавать? Литров 30, да? Минимум в городе. Здесь такие вещи. Я же любитель Мерседеса, куда без Мерседеса. Я взял 2 комплекта от банана, по 2 штуки. То есть я буду их выводить. Банан это целка, да? Вот здесь их 2 будет стоять. Как у гелика, да? Как здесь? У гелика типа, же да, вот здесь? Да. Здесь 2 и на той стороне 2. 4 будет, да? С двух сторон? Да. Они реально будут, да? Не просто это? Нет, тут же каждый раздельно идет. Тут магнофоу, бачки стоят, нержавейка, труба. Мен мында қарап отырмын да, қараңыздаршы, мынау кәдімгі көрініп тұр, реставрация емес екені. Мынау жаңа ғой да, это все новое, да? Это новое, бампера, весь хром, фары, вот этот хром, решетка, зеркала, то есть это все новое с Америки. Это буквы мне на 3D принтере печатали. Көрдіңіздер ма, барлығын Америкадан заказ беріп алдыртқан. 12 миллионның ішіне мынаның барлығы кірген ғой, сонда осының барлығын миллиондап қорықпай Америкадан заказ беріп алдыртқан ғой. Өте мықты, прям 5-8 көлемді асырау үшін анау артындағы жүк салғышына бензин салып жүру керек қой, коляскаға, не канистрами. Еще какие планы? Это дело такое, тут тормоз жоқ. Тормоз жоқ, да? Делаем. Какой тормоз будет здесь? Нет, я имею в виду в этом процессе. Вообще в процессе тормозов нету, да. Это бесконечно. Каждый раз что-то новое, да, выходит. Что-то новое, что-то добавляться будет, да. Вот, поэтому... Все хорошо. Еще я заметил, здесь Мустанг стоит. Мустанг стоит.
Мустанг был отреставрирован в Алмате. Ага. Он был в печальном состоянии. Ага. Его какие-то ребята восстанавливали, делали. Это 65-го года Мустанг, да? 69-го. 69-го года. Да. Вот, его восстанавливали, но финишная была работа неважная. Не очень, не они понравилось. потрудились, разговор нет, им уважения. Но можно сделать было лучше, и хозяин, эта машина алматинская, хозяин ее сюда отправил, и вот мы ее будем всю переделывать, всю перекрашивать и так далее. На жақта механика тұр екен. Это объемы қанша? 5 литров механика. Механика. Эдельброк, да? Эдельброк, да. Эдельброк. Если қателеспесем 300 жылқының күші бар. 300 здесь лошадей, да? Здесь 300 лошадей, да. Қателеспесем. 69 жылғы көрдіңіздер Мустанг. Мынау фастбэк емес, мынау кәдімгі не ғой? Или это фастбэк? Мәссаған. Форд осындай болған, да? Да, вот таким Мынаны қараңыздар. таким я его купил. За сколько купили вы, вот если не секрет? Я его купил за 2 миллиона. За 2 миллиона вот таким, да? Да. Түйе, қараңыздаршы. Осындай қылып алған, осыдан андай. Кузов я полностью выкинул, другой купил. Крылья, двери другие купил. У кабины пол гнилой был, я другой пол купил. Нет, там же в большинстве случаев будут писать, я бы лучше Камри 70 купил, там что-нибудь, такие вещи будут говорить. Эти вещи реставрируются будут, нет? Эти вещи, они в принципе нормальные, они будут отмываться. Отмываться будет, Все да, вот эти все вещи, это все новые вещи. Ага. То есть это все новое куплено. Здесь в основном весь хром тоже куплен новый, это новое, бампера с Америки новые. заказали, это да, все тоже? с Америки. По сути, в Америке они очень дорого на эту машину, как семечки. За сколько, ну, типа, сколько стоит там? Когда ты в масштабе это все покупаешь, ну, допустим, если хочешь там фонарики купить, там, $50-70 отдать за фонарик, это как бы недорого. А когда ты много всего покупаешь, это, естественно, дорога, выходит, да? Каждый, через кого ты заказываешь, он там берет свои проценты. Я, допустим, на Ford зеркала заказываю, скидываю в Алмату одному парню на ссылку на eBay эти зеркала. $120. Они мне приходят 110 тысяч тенге. То есть они там всего $120 стоят, а сюда приходят 110 тысяч тенге. Вот это все, дорога, не дорога. Все, да. Тут много, короче, из-за этих моментов. Бұл көлік қашан дайын болады? Когда будет готова вот эта машина? Эта машина будет готова через месяц. Через месяц? Да. Құдай қаласа, бір айдан кейін егер мүмкіндік болып жатса, Алматыға келеді, біз сіздерге көрсетуге тырысамыз. Бірақ ең қызығы бүгінгі күннің маған ол әрине үшінші көлік, ол көлік Доминик Торетоның Вин Дизельдің Dodge Charger'ы ғой. Ойлаңыздар, Қазақстанда өз көздеріңізбен көреміз деп ойладыңыздар ма Dodge Charger'ды? Прям анау форсаждағы көлікті. Мен ойламадым, қашан келеді екен, өзім қашан алады екен деген оймен жүрдім. Енді дәл қазір соның жұмыстарын көретін боламыз. Кеттік. Маған бір оқырманым жазып жіберіпті, қашан сіздер мына көлікті түсіресіздер, Dodge Charger қашан болады деп. Ол көлікті біз күттік көктемге дейін. Негізі көктемде дайын болу керек еді. Бірақ енді күтіп жүрдік та, андай айтады ғой, қызықты ары күнге қалдырмай қойық деп, сол себепті жөндеу жұмыстары қалай жүріп жатқанын да сіздерге көрсетейін дедік. Міне көз алдымызда прям Доминик Торетоның Dodge Charger'ы тұр. Какого года машина? 71. Міне көлік енді дәл осындай күйде. Бұл көлікті міне моторы да барлығы алынып тасталған. Бұл жақта өзінің моторы тұр, өзінің аспасы тұр. Өзінің кузовы жөнделіп жатыр. Сол себепті бұл сток күйіндегі, прям зауыттан шыққан күйіндегі кішкене реставрациядан өткен көлік болып, Алла қаласа Алматының, Қазақстанның көшелерінде көре аласыздар. Давайте про эту машину. Про эту машину? Ну, про эту машину. Dodge Charger, 71 год. Ко мне люди приходят, видят, мотора нету, говорят, 4.3 будете ставить? УЗ? Я говорю, у него свой 7.2 есть, затем за 4.3. Көлемі 7.2 мына көліктің. Вот. Big Block, да? Big Block, да. Big Block деген мотор. И, ну, так, в принципе, кузов хороший, просто очень много красок. Где-то, наверное, миллиметров 6 на ней было, в общем, красок. Потому что он был, первый цвет у него был голубой. С завода. Заводской. Потом он стал желтый. Потом он стал черный.
Но желтый его тоже 2 раза красили, и черный тоже его 2 раза красили. Поэтому, 6 раз красился. да, краски было много, и потом, чтобы ничего не треснуло, не лопнуло, мы полностью убираем до металла и делаем это так, чтобы не повести металл, не перегреть металл. Аккуратно все снимаем, всю краску. И металл старая машина, металл очень хороший. Hyundai, Toyota все сейчас стоят и завидуют, смотрят на эту машину. Здесь прям железо. Да, здесь железо. Диски хорошие, вот эти свои мусулкаровские. Да, диски. Тут все, она в стоке, оригинальная, нормальная машина. То есть там что-то было переделано в Штатах. Мы это вернем в оригинал. Вот здесь скажите, в Штатах хорошо делают или плохо делают? Например, мой Девиль тоже в Штатах чуть-чуть делали, но прежний хозяин, кто мне привез ее, он сказал, типа, ну, не очень делали там. В Штатах на самом деле не делают хорошо. Если мы смотрим там West Coast Customs, тачка на прокачку, допустим, я как мастер, я смотрю и вижу, что они делают залипуху какую-то. То есть они... Показуху делают, да? Да, она должна быть у них примерно как у блогеров, допустим. Блогеры, автоблогеры, допустим, в России там где-то, или у нас тут в Таразе тоже был парень, который, он и есть, который делал там какие-то блоги авто. Им нужно, чтобы на видео красиво было. Красиво было. А если подойти, или как мы любим посмотреть на машину на плоскость, а она вся кривая, допустим. Я не имею права так сделать машину и отдать. Вы профессионал своего дела. Но чтобы у меня был клиент, чтобы у меня было уважение к моей работе, я должен делать на 100%, допустим, что мы и делаем. Вот. А делать залипуху для роликов, это... Не ваше дело. Не мое, да. Да. Менде сол көп байқайтыным сол, анда видеода кейбір нәрселер әдемі көрініп тұрады да, соны ойлайды бәрі, о, күшті екен деп. Хотя на самом деле бүйтіп барып қарасаңыздар, кішкене ана косяктары, минустары көрініп тұратын нәрселер өте көп болады. Тіпті сол даже выставкалардың өзінде бүйтіп көресіздер ғой, ана бағалаған кезде адамдар неге ананы дұрыс бағаламады, мынау анадан күшті ғой деп айтады. Хотя ол жерде профессионалдар өз көзімен көріп тұр да, потому что мынаған жұмыс аз кеткен, а басқасына жұмыс көбірек салынған деген секілді. У нас же в Казахстане как человек пригнал машину, допустим, на ремонт, он один приехал. Когда забирать будет уже готовый, 15 человек придет, и все будут смотреть вот так, вот так, вот так, там, искать будут. Поэтому, чтобы они ничего не нашли, мы делаем просто хорошо и все. Я ненавижу 4.3 мотор. Чем больше люди его ставят, я его тем больше ненавижу. Это бензопила. Вот. Его можно ставить там на газель. Прям профессионал кісілер, андай ештеңкесі тиіспейтін Тойотаның нелерін, қозғалтқыштарын ұнатпайды. Бұл кісілер барлығында өздерінің оригиналды түрлері болғанын қалайды. Желаю вам удачи, братан. Рахмет. Шын жүректен, вот специально приехали, арнайы келдік міне. Сіздерге шығарылым ұнады деген ойдамыз. IMG Ибрагим деген инстаграмына жазылып қойыңыздар. Мен көрермендерді барлығы сізге жазылады деп уәде бердім. Сол себепті Казретро гараж сіздермен, Алла қаласа тағы да бұдан да қызықты шығарылымдар болады. Біз өйстіп гаражды аралап сіздерге мықты-мықты жобаларды көрсететін боламыз. Сол себепті бізге де жазылып қойыңыздар, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Казретро гараж әрқашанда сіздермен. Забирай вот эту бабочку.